Жамбылда қазақтың соңғы ханына қойылған ескерткіш төңірегінде дау толастар емес. Жергілікті жұрт меркідегі монумент Кенесары ханды мадақтау емес, мазақ ету деп санайды. Қазір дау тудырған тас тұғырға қатысты мәдениет және спорт министрлігі жанынан арнайы комиссия құрылды. Өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебай толықтырады. Хан кененің құрметіне қойылған Жамбылдағы жалғыз ескерткіштің түртипаты осы. Тұғыры 5 метр болса, тұлғасы 2 метрдей. Алайда қазақтың айбыны болған ханның бейнесі лайықты сомдалмады деген көпшілік шалағай шыққан сапасыз монументті орнынан алуды талап етті. Кенесары бабамыз қазақтың соңғы ханы. Оның мұндай деңгейдегі ескерткіш қою, ол 3 жылдан аса уақыт бойы тұру деген енді бүкіл қазақ, күллі қазаққа ұят деп ойлаймын өзім. Енді Кенесарының енді қазасы да осы қырғы жерінде болғандықтан енді сол ескерткіш бір сырттан келетін туристерге де сол қырғыз ағайынан келетін адамдарға да бір мазақ ретінде болған секілді. Тас тұғырды тұрғызуға бастамашыл болғандар ханның Жамбылдағы 7-ші ұрпақтары. Жеке кәсіпкер 90 гектар алқабынан 10 сотық жерін бөлген, 8 миллион теңге жұмсалған. Бірақ еңселі ескерткіш болады деген тас мүсін көзге қораш көрініп, көптің сынына ұшырағаннан кейін орнына жаңасы салынбақ. Конкурсқа қатыстық. Жамына ескерткішін басқа не нұсқасына. Пандемия болды, былтыр басайық дегенбіз. Басай алмадық. Сонан көктемнен басап, міне мен ол ақпан айынан басап осы. Ақырын-ақырын қолға алып атым, көріп бастырып істеп атырмын. Ескерткішке қатысты дау құзырлы министрлікке де жетті. Мәдениет және спорт министрлігі жанынан арнайы комиссия құрылды. Бюджеттен ақша бөлінбейді, бірден айтайын. Республикалық аномастикалық комиссияның қарауына ұсынылады. Оң қорытындысы шыққан жағдайда, өйткені ол жерде қорғайтын болады. Ол ескерткіштер ары қарай бой көтеру жұмыстар жүргізіледі. Жаңа ескерткішті Темірхан Құлжігіт есімді мүсінші салмақ. Ол бұған дейін Жамбыл мен Төле бидің бейнесін өз деңгейінде сомдап шыққан шебер. Сондықтан Кенесары ханның жаңа ескерткіші Айбынды ханның атына лайық дүние болады деп сендірді жергілікті билік өкілдері. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.